Қарағандыда референдум күні тұрғындар таңнан бастап сайлау учаскелерін асықты. Бұл тарихи оқиғаға қатысу үшін қала халқы отбасыларымен, балаларымен келіп жатты. Кейбір азаматтар республикалық деңгейдегі осы маңызды шешімді қабылдауға алғаш рет қатысты. Көпшілігі дауыс беру процесі үлкен қуанышпен қабылдап, бұл күннің Қазақстанның болашағы үшін маңызды екенін атап өтті. Біздің түсірілім тобымыз сайлау учаскелеріндегі жағдайды тікелей көріп, тұрғындардың көңіл күйін сезінді. Қарағандыда дауыс беру учаскелері таңғы 7-де ашылып, алғашқы болып жұмысқа асыққан тұрғындар келді. Қарағандыда 170-ден астам дауыс беру учаскесі жұмыс істеді. Одан кейінгі кезекте аға буын өкілдері келе бастады. Солардың бірі Сағы Ербол есімді қала тұрғыны. Ол атом электр станциясының құрылысы ел үшін өте маңызды екенін атап өтті. 45-ші сайлау учаскесіне келіп өз дауысымды бердім. Бұл референдум еліміздің болашағы үшін жасалған маңызды қадам деп ойлаймын. Атомная электростанция на хрусе, где үлкен қадам деп ойлаймын біздің өзіміздің елімізге. Референдумға қатысқандардың ішінде зейнеткерлер де тыс қалмады. Татьяна Цойға жақында 84 жас толады, ал оның жұбай Анатолий Хенге 88 жас. Зейнетке шыққанға дейін Анатолий шахтер болып жұмыс істеген, ал Татьяна көмір өнеркәсібінде ұзақ жылдар еңбек етті. Конечно, что по закону, то я всегда... Әрине, референдумға келіп, дауыс беру әркімнің жеке ісі десе де, заңды тұрғыдан біз келіп өз дауысымызды қалдырдық. Ешкімнің атын атап түсін түстемейм, тек қана халықтың қалау орындалып тұрғындарға денсаулық тілейм. Екеуі де әр адамның дауысы маңызды деп санайды, сондықтан референдумге алдын ала дайындалып, жақындары мен таныстарын бұл шараны елемей өтпеуге шақырды. Ал ақсақалдардың көңіл күйін нығайту үшін 63-ші мектептегі учаскеде шай мен тәттілер ұсынылды. Түскі уақытта учаскелердегі белсенділік артты. Нөмірі бірінші учаскеде халық легіне дайындық барынша жүргізілді. Мұнда тұрғындардың ерекше қажеттіліктер үшін арнайы орындар жабдықталған, ал таңертен алғаш дауыс бергендер үшін сыйлықтар ұсынылды. Өткізілген бұрынғы шаралармен салыстырғанда дауыс беру деңгейі түскен жоқ. Бүгінде тіпті жас отбасылар, жастар да келіп, өздерінің дауысын қалдыруда. Бұл дегеніміз үлкен буынға емес, сондай-ақ біздің елдің жастарында да референдумда өз ойларын жеткізу өте маңызды. Алтынбек Төлеубаев әрдайым сайлауларға қатысып, референдумда өз ойын білдірген, ал қазір немерелері болған кезде бұл жауапкершілікті одан да қатты сезінеді. Не остаемся неравнодушными. Елдегі мұндай өзгерістерге біз бейжей қарай алмаймыз, және үнемі қалдырмай қатысуға тырысамыз. Себебі елдің болашағы мен балаларымыздың болашағы бізді алаңдатады. Қарағанды облысында 761604 адам дауыс беру құқығына ие. Ең аз сайлаушылар Приозерск қаласында 6622 адам. Ең көп сайлаушы Қарағандыда 354988 адам. Референдум күні Қарағандыда автобустар тегін жүрді. Будущее нашего Казахстана именно так. Әрине, мен Қазақстан Республикасы азаматы ретінде мұндай өзгерістерге белсенді қатысам. Себебі елдегі жаңа инновациялар бұл бірінші кезекте елдің дамуына тікелей әсер етеді. Сондықтан осындай ауқымды шараларға барлығы бір жұдырықтай қатысып, өз дауыстарын білдіріп сыртта қалмауы тиіс. Еске сала кетейік, референдум Қазақстан тарихында 4-ші рет өткізіліп отыр. Алғашқы екеуі 1995 жылы өтті. Олар президент өкілеттігін ұзарту мен жаңа конституцияны қабылдауға қатысты болды. 3-шісі 2022 жылы 5-ші маусымда елдің негізгі заңына өзгерістер енгізу бойынша өтті. Бұл референдумда ел тарихында өз орнын алатыны сөзсіз. Диас Елемес, Зұлқарны Исмахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.